кайсы урунга коюп көрсөтүп турган киши бул? Муну кишилер тыңлай. Унун аброю да бар киши арасында. Халк үчүн бик өрнөк болордой ябай окутуучу. Бигирек мык искерхи. Ул бик мык тогуру мына. Рахмат инде Хамида келинден шайбатты огул. Мына 35 жыл элек башлангыч мектеп окутуучусу болуп келген кыдыкай. Йылдар өткәс Аюхаза улының улыгы кесеһе шулай яратып та, хөрмәтләп тә үзен телгә алар дип уйланым икән. Юктыр. Бары тик борсулы, тулкыланулы уйдар гына буталгандыр ул сагында башында. Ят ергә әйләнеп утырам бит, мин дә әйләнеп килеп утырам, килеп утырам, дөрес киләмме, юкмы? Шуннан ниндәй авыл, кешеләре ниндәй икән? Үзем яш кенә, минем тәҗрибәм юк. Шунан килеп ингейдем, рахмат инде Милат Нурдиновичка, ул тәҗрибәле укытучы аңлагандыр инде, минем күземдән дә карап белгәндер инде ул. Шунан мине таныштырды, мына шулай шулай, ошо 3-нче сыныфтар, 66-нчы елгы балалар инде, уларга хәзер мына 45 яш булып бара бит инде. Шуларга килеп дәрес үткәрә башладым инде. Тәүдә тәнәфес булһа йөгереп инем. Инде Милат Нурдинович, шуны мына шуны аңламайм, нисек икән гафу итегез дим. Юк, юк, нишләп гафу итәнәр ди. Мин ул кәңәш сораган кешене күрһәм, куанып китәм. Ди, инде куанып ул өйрәтә торган кәңәш бирә торган. Шуны дәрестәргә анализ шулай үкмәт килле, шулай матур дип бирә торган инде. Нык тәҗрибәле һәйбәт укытучы инде. Шуннан пенсияга чыгып киткән миңа кыйнырак булды. Хәзер дәрестән сагам да өенә барам. Инеп сага мені қайтышылай. Инем да оңай қыланам. Менің хеп пенсиясы қағаға, менің әкем хепге не бермейм әлі, танысық бермейм дейм. Әйде, әйде, мен қуанып кетем. Енді қуанып-қуанып кейін ол көңіштерім әді оған. Шуға мен оға өр рахмат оқайым. Ол мені көп неме бөрет дейінді. Шулай. Оқыған сағында тұрышы бұқырға, ішләгенде тұрышы бішлерге, шул бұла тұрмыш елінің принципі Хамида Исмағил қыдының. Мына ошо эме менен тенденция менен энергия менен ушундай инерция менен ул мына бүгүнкү күндө эле өрттүктүмүшле. Бир гана предметтен итмейби, бир гана предметтен көрсөтүгүл, бүтө предметтерден да көрсөтүп. Мына мектепке биздин Аюхадан келелер бүтүндө балдар. Алар бирге келип окуй баштайлар, шул окуун давам этилер. Ул бир вакытта да ул бала өзүнүн неен кимелин югалтпайт. Шул 11-нче классты бүт күнгө тиклем алып барып чыгат. Баланың билимине, тәртибине, тәрбиясына карап, уны укыткан укытуучунун кимелин билергә була ди Ташпулат мектебе директору. Ә Аюхада улы балалары башлангыч мектепти тамамлагач, 5-нче сыныфтан Ташпулат мектебинде дәвам итә. Төрле фәндән төрле укытуучы билим бирә, әммә тәүгеһе хәтердә нык калсын. Хамида Исмагиловна, строгая ул инде. Бизде Әлдә бездә ярату өрәтте тәртипкә, яхшы укуга. Мин уга зур олы рәхмәтемне белдерәм. Чөнки уның аркасында без өскә күтәрелдек. Әлеңге мәлдә политический колледжда укый йөрәм. Алар һәм кабинетта эшләштәм. Бездә политический колледжда МК карайм. Инеп китәм, завочная инам МГТУга. Киүләр ятам инде. Шул ул нәмә мен йөрәм. Иң кыландырган шул укусының кеше булуы инде. Кеше булып китүе. Бар мына кайбер укучылар һәйбәт укып сыгалар бит инде. Тәүге яш вакытларда уга игътибар итмәгәндер инде. Һәйбәт укып сыгалар. Уйлайым, уга зур өмметтәр баглайын бит инде. Мына бул укуса һәйбәт укуны белеме бар, бул артабан дәвам итә, бу зур кеше дип сыга деп. Әлбәттә, кайберде килеп сыга яңылышрак. Димәк, мин кайберләр бер йөрдә биреп еткермәгән, уга тормышка дәрес халык бирерәк бит инде бит. Шул белемде артыбын алып киткәндә тормышына кулланганда итеп уга тәрбия бирерәк. Башлангыч мәктәптә ул укытучы әсәй дә, өләсәй дә укытучылар бит инде. Укытучы һәр кем була? Мин әсәй була. Син укытам. Әйе. Нимәгә укытам, нимә белән? Мин әдә тәйәзәргә, Осы сыйғызда дәдәтті. Әлі дейдер біле? Жазанда қақсы күрәтілен. Сұн, күрәтілен бе? Оны мені әмеде де сейін. Мәктәбім басқыстарында
Атағым өзәлім, Несік яшәргә өзәттә, Оқытысым өзәлі. Эльмира Хамиза Исмәгыл қызының иән сәрі. Әлі 6 яшілә тулмаған бала, ола сәхнә иәріп зур тәләк менән мәктәпкә йөрөй. Хәйер, уҡытыусы белем биргән бүгенге балаларҙың барыһы ла уға ейән-ейәнсәрҙәр йәшендә. Был балаларҙың ата-әсәләрен дә Хәмиҙә Хөснөддинова уҡытҡан. Ул һәйбәт, яҡшы уҡыта, белем бирә, бирә. Айыуһыҙы мәктәбе аҙ комплектлы белем усағы. Бер ҡарауға 5-6 балаға дәрес биреүҙең ҡыйынлығы юҡ кеүек. Ләкин был хата фекер. Аз комплектлы мәктәптә 45 минутҡа бүленгән дәресте без 2 класҡа бүлергә тура килә бит инде. 2 класҡа бүлһәң 22-23 минуттан тура килә. Ә шул 22-23 минутта без 45 минутҡа һыйырлыҡ дәресте без шунда өлгөргә тейешбеҙ. Шунда һыйҙырға тейешбеҙ. Етмәһә ул бәләкәй класс, беренсе синыф уҡыусыларына һин шундай, улар әле үҙ алдына эшләй белмәйҙәр. Шуларҙы һыйҙырып, шуларҙыға ҡыҙыҡлы итеп үткәреп, шуларҙың аңына һеңдерер өсөн, арытмаҫ өсөн, ә шул дәресте уйлау үтерер өсөн күпме ваҡыт китә инде. Ике класс бергә уҡытҡас, бер секунд бергә әйбит, бер секундта беҙҙең 10 секундҡа һыйышлы материалды бер секундта шулай уңайлы ғына әйтеп, шулай ятышлы ғына әйтеп, балалардың аңына һеңгәндәй генә әйтеп, уларҙы ашыҡтырмай, шулай итеп эшләр кәрәк. Ә уныға бик күп көсөргән эш кәрәк. Мәсәлән, уларға беҙ 2 класҡа аҙнаһына 25 дәрес ҡаралған икән план төҙөргә, ә беҙ 50 дәрескә төҙөйбеҙ булып килеп сыға инде. Шунан хәҙер уны төҙөр өсөн 2 класты тура килтерергә кәрәк. Ҡайһы берҙә уйлап китәһең һәм уны һин ундай планда төҙөп ултырып ҡанса инде, шиғыр яҙыуымы, берәй китап яҙыуымы, хатта еңелерәк мақұл бит инде ҡайһы берҙә. Еңелерәк ҡарап булмай ни эшкә? Еңелерәк ҡарап булалыр инде, ыҙаламай ғына эшләргә бит. Ыҙаламай көс түкмәй генә булалыр. Ләкин хаҡлап була, улай итеп эшләргә мөмкин. Ләкин ул ваҡытта бит һинең шул 4 классты бөтөргән сәйен шул балалар менән һин яуаплылығың шул балаға. Ә ул уҡытыусының уның бит күңел күҙгеһе балалар. Мәктәп тупһаһынан сығып киткәнсе генә тип ҡарамай, уҡытҡан балаларының артабанғы яҙмышын хәстәрләүгә лә битараф түгел уҡытыусы. Яуаплылыҡ ныҡ күп. Әсәйҙә, дөрөҫ әйткәндә, һәр бала алдында, һәр кеше алдында ул яуаплылыҡ тойғоһын үтә ныҡ уй менән үткәрә тип уйлайым. Миндә бәлки менә шул етешмәйҙерҙер ҙә. Шул һәйбәт тип уйлайым. Ҡайһыл ваҡытта һәйбәт. Эйе. Но үҙеңдән ухатымны күп талап итеү, әҙерәк үҙеңде бәлки мөртейәләй белер кәрәктер. Бер ваҡытта ла үҙ өсөн тип тә йәшәмәне шикелле ул теге кеше өсөн. Вот шул баланы шунда уҡырға индергәрәк ине. Мына шуның шуның шундай способности бар тип тик балалар өсөн ҡай ваҡыт үҙенең семьяһын ала ваҡыты етмәгәндәр дип уйлайым. Абруйлы әсе бит инде 4 баланы үҫтереп үҙалдыға иттеп хәҙер балалары үҙалды йәшәй бит инде. Пингвин. Ике ейән, ике ейәнсәргә ола сәй Хәмиҙә Исмәғил ҡыҙы. Бала күңелен алдап та, арбап та булмай, әгәр ҙә үҙен тылмаһа. Шунда беленә лә кешенең кемлеге тейҙәр. Ола сәйҙең эштән ҡайтыуын ейәндәре һағынып көтөп тора. Бергәләп уйнау, ихласлап китап ҡарауҙар башлана. Ляхслон, на пролом шагает он. Грозно бивнями блестит, вкусно листьями хрустит. Видан, киңә йоҡой. Ара. Ана, бисә. 7 йыл бергә йәшәйбеҙ килен ҡәйнә булып ти Ләйсән Хөснөддинова. Ул әле бының төшкө аш ҡына, кискелеккә йылларын дип тәшемештән ҡайта. Әле бөтәбеҙ ҙә түгел әле. Кискен күбәйәбеҙ. Әлбиттә, миңә ныҡ позор тип уйлайым ҡәйнәмәне.
Ол шул тиклем сабырлы, түзімлі енді, изгіліклі, гіл кіші күңілін ойды ел. Гіл ардам ете енді. Балларымын енді, оларға мен шүкір етем. Олар өз іштерін табып, өз көстерімінен. Бүті өздері тап, өз көстерімен оқып, өз көстерімен ішіліп, шулай ешіп еталар енді. Шүкір, ғайлі, әйі. Балларыма ла, келіндеріме ла, ен-ен сәрдәрімінен қанағат бүлші көрінде. Шынан башқа тағынды бәқіт көрігінде. Есеп оларақ та бік, түге, алға оны бірінсі орынға қойып көрсетті театрдан кеше ол. Мына оның олы, ең үлкен олы Тимур. Тимур менің класында оқын ол. Әлі, әлі керек әлі, топқанын сай оларда. Бик ақыллы, бик тәртіплі бала ені. Әлі әлі мұна шылай. Бала әсенен күгірген тәйветенді бүті әші. Әсе өтінен әсе тәрбейіне келген деме. Мұна қызы, дине. Дине әлі әшінді әлді. Бик әйвет, бик ақыллы қызы қай. Әлі мұна институтты бітті, ұқыты бөре Аллаға шақыр. Башлан қысқастыра әсе мені өді ұқытқайны. Шындық педагогия университетіна бардым, шыны тамамлағаста, мәктәпке келді менден. Олай қиын болыр деп ойламағайным, иқтивар дейтмегенімдерінде. Мұна мәктәпке келгес, аңлады менде сынаптың есек ауыр екенін. Но шынан башқа өдімді бұтан ролді көр алмайым. Уқытусы хүнәріне ғына түгіл, мәктептен хұн юғару ұқы йортының сит тілдер факультетінде білім алауыма юл асуысы әсейін болдыты Дина Ғыбедәтіва. Сүнкі инглес тілінен тәуге дәресті оға Хәмиде Хүсіндинова бірі. Башланғыз ауыл мәктебінде балаларды сит тілге үйретірге бұнан 20 йыл әліп башлайу. Өдім өз алды үрендім, Хәмінен туқан сейлі башланым. Онда олдай жоғыны инглес тілі башланғыз сеныфтарда оқыту бүтінлі жоғыны. Мен шу вақытта ойланым, көлі бары бір недір сейт тілді білмейінсе, қасанда бірге керек боласақ шолып білтінім. Хәм өзімді әтінік тұрыштым енді, өзі алла оқып, қайырды, қайран есіп енді, шол тілді балларға азынағына өзім қай уақытта, бұшырақ уақытта азына айын бір дәріс азынаны екі дәріс баларға үйреттім. Екінсі сыныфтан башылап. Шолай боларын мен аңланы менде алданша болар кәні. Оның егеде оқытқас, мені балтыр башылап, бұнда кірді шол программы бүгінді өлер беттенде. Енді ол рәсім, физкультура, қызмет дәрістері, музыка дәрістері, онда енді оқытысы ол башылаңыз сынып оқытысы ол әртіс боларға тейшінді. Онда өдің бейейің, ең ұста беймен балларын сетіп ұста бейбіретің, өдің ерлап үрінің. Шынан бізді әветімді 15 жыл клуб болманы. Шол 15 жыл дәуірінде клуб болмағыз ауыл халқына құрметі болмай бетінді. Бөт ауыл халқын бір мероприятиені бет өткерме қалдырмағанда енді ауыл халқымен апасылар бірлікте енді мектепте өткердік байрамдарды. Әр уақыт ол ұлылар күні ме, 9-сы май ма, балаларын ертіп алып, балаларын ерлатып, бейітіп, қайда бұхала ұртағында үрейінді. 20 жылдан ашу айылғады қатын-қыздары Совет рәйсі болған Хәмиде Исмағил қыды ауылдың да бүті мәдәни, социал-саяси сараларында ұйыштырып, ішті түптен егіліп тарта. Сез Совет, мұна елік Сез Советінде нинде еш құшға, мұна шол Хәмиде Исмағил ұнаға абреша сайтайлар, потому что әді ешірек тәртігі ұқатым әртің ұтты ормайдар өтінді. Елік үшілі әңгіші, үшілі зарланып тұрмай, вақытым бұйықтығы үніштеп тұрмай, ол әр вақыт бөте үштерді актив қатнаша. Хайлаударда бетінде кел, ол агитатырмы, ол келмен кішілерге әйтті, ол мамына қайбір кіші, әй, хайлау неме ол деп, бетарап болған кішілерге, юға әлі ол айтмайық, бөте елдің нәмә әвет деп, кел, әйдеп алып үрінді кішіні. Ол әйтті кіші барып тұңлаймына, олла бетінде. Ол өзі кішіге кішілікілі, әр вақыт ол өзі сонда ақылы етіп, ұста етіп кішіге көңәш бере біле. Кішіні өзіне несіктір әудіре біле дегенде енді, еліп еті өзіне. Олдың кішілер бірге ярдам ғына ол, ярдамсы олардың сонда көңәштәрі
алтын кеңештер бетінде. Ол кеш арасында көрінбеске мұз. Ол мына көрінмегені бүті ішті түгелдеп, бүті дүнияны түгелдеп жүрген кеш. Оны просто бүгінгі күнде ол кешені көре білдіре керек. 70 жұртлы Аюхада ауылы үдалы яшай. Кешені ішләттер, туплар үсін ойышмал айық бұнда, һәр кем үдалы. Етәкселәр келһәләр дә һайлаудар осырында, йәйһә һаумығыда улдаштар шәжәрә кеүек байрамдарға килеүсән. Башка вакытта халық үҙ яйында. Ауылда ниндәй проблема бар, иң беренсе Исмағилына уникат итеп янып йөрөй инде. Медицина буйынса ла мына минең берәй ауырулар, проблема була, иногда шул Хәмидә Исмағилына решат итеп бәрәбез. Собраниеларда мына берәй йыйылыштарда торып берәү дә бер һүҙҙе әйтә алмай бит инде. Кемдер яшында босып отырып қала бетінде, ол қорқып тұрмайынды, тұрып, мұна немісті болайтық әлі біз егіттер қыздар деп тұрып әйтерген болсынды. Әйтәгіл әйтейінді. Әйтәк үші тыңлап, әйлі солай бетелі мұна сұндан да мұна қамды келін шатып әйткен етіп, олардан ғайна болып кетелер бетінді. Ол ауылдың білі кегіні ақа қалы, ақ инәе болар бетінді. Яратабыз біз аны шул текті Хәмидә келінде яратабыз. Кәңәшкә барсаң кәңәш теле біле, шулай. Ауылда бір һәйбәт келін инде. Дандықта. Әйе. Ол хайны келіні бір һәйбәт. Аллаға шүкір, оңды келінден, бүті яқтан да келі. Бүті бізділі хөрмәт ете, бүті бізділі бір іш көре, бүті бізділі кәңәш бере, бүті бізділі хөрмәт ете инде. Әйе, бірін ала, бірін қола көрмей. Оңда елін әлені юқта ол ауылда. Бірін сегелен инде. Бүті яқтан да үлгілі шеп, хайвет. Әйтіп тұраға юқ. Әзір етіп кіне тұра. Бар яқтан да рәхмәт. Дини яқтан да үлгірі, бұл яқтан да үлгірі. Аятын да ұқыта. Ой, Хәмидә апайдымына мен 16 ел ұшы Айылханда ешем. Күрші, ұт күршіғі Хәмидә Исмағилынаның. Неме тебеттейм екен? Ярдам сылда, талап сылда, неме хорахаңда енді бір вақытта ла, қой тимей, ол тел мінінде, неме мінен бұғала ярдам етірегіне тұра енді. Мұна ауылда ла, онан башқа бір несікті бір мәлі өткәре алмайды. Тек Аюхадылағына қазір нес айыл рәттен енді ауыл күні өткәрілі, һәм бұл езгі елаға айнып кеткен. Ел хайма май айымы, июн айындамы бүтін ауыл мінен қырғасы қалдымды. Аш пішірелер, олар бір ұрында отыра, балалар ойнайдар, ярышалар, юбилейдарға айырын бөлектер беріп кетеді, кімді несе ал ешеген, тұйдарды, мұна халдат ұдатты оғымақ нейдерді бұл тұра өтінді. Онда біз Исмағилымына қыз бір несікті оны өткере алмайды енді. Әшулай да бүт ауылдың тұрмышына енділік ендірген Хәмидә Исмағил қызы ең тәусиратта педагог. Һәм бұны ол бергенә минут қалай исінән сығармай. Мен өмішет мақсатты көрімді, әр бір дәресті ғұр тілек мен башылап ебер керек. Балалар, һәм шул дәресін қанағатыланы тұйғы мен тамамланға ебет, балалар үсінің тәді, шынан хенің үсінді. Мұна шында менің ұңғышым, мен қуанып қайта менді. Тәжірибем көбейгіз, мен қазір оқыған балаларына менге еңелірәктірден балаларға. Сөнкі менің қазір тәжірибем көп, мен балалардың көзіне қарап қына, шул хүздің орынына екінші түрлі ол неметіп әйтерге тілегені мен аңлау отырам бетінде. Ол оқыты сұғына түгіл енді қазір ұсын психолог болып кетен бетінде. Неметіп әйтерге ұшы ішікті аша келіп инген екен, хені шул баланың көзіне қарап көріп тұрағын бетінде. Ол бала ненде ойымынан келі отыра. Сұмқаған ол есік тұтқан, есік басып келіп еді отыра, башын еген ол көтергенімі шуға қарайында, ол баланың кәйіфі несіктір көйлер керек, шул баланы ұшын әуреттір керек, деп мына шундай өзіңе иң тәді шул мақсатты қойған бетінде. Бұдан тыш педагогтың өзінің генә еш алымдары. Біріншіден һәр сирек һайын балаларының үлгәше бойынса ата-әсәләр алдында отчет дәрес үткәрә Хәмидә Исмағил қызы, һәм бұл изге йолаға айнып кеткән. Икенсенән ата-әсәләр өсөн һәр дәрес асық. Һөйләштегенә әле һеҙ ҡасан килә алаһығыҙ дәрестең кәйешендә инеп ултырырға? Һәр ваҡыт мин дәрестәр шу асыҡ итеп ҡуйҙым инде. Әне шап оларды индермәк кәйді, олардың балалары мені мен ішілеген бетінде. Жаңын олар қасан ұшайдар, мүмкінліктер бар, келілер де, ұлтыралар, дәлі сарағындалашы, маналар біліп өткендер қазір, тоқылатып та тұрмайдар, мен оларға ұшылай рұқсат еткен мен енді, ініғіз, ұлтырығыз, көрігіз. Бұн әлі біз бірді сирек ұқынық, әбір сиректі
Өсәр, дүрте дәріске келділер бетін нәсетір аттайыр. Асық дәріске өді өзгелі әбірінді. Немде дәріске тілі әбірінді. Сегда бүрге ешік асық болайынды. Хәм, біз мұны Хамиде апай мұнан, мен қызым екінші класта оқойынды. Былтыр мұны бақытта үрінілер, родителдер маң болды құтабыпы. Үсінсінен ұқу елі бүткес, атасылар хәм балалар мұнан біргеліп, экскурсияға бақытқа үрудер. Тағы бір әш ұсулы бар педагогтың. Математикамы, рус тілі, туған тілімі, һәр дәрісті балаларға білекегіне әйбірден даматурлы құра білерге үйрету. Яқшынан фәхім ал, ямандан ғибрат ал. Ғынмен һәр дәрісі тұрмыш мән бәйлі алы барыла. Әйінді балалардың фікірләу қыуәхіне, тілмәрінің үсешіне ұқытылса айрым иқтибар бөлә. Мәктәптің дан бөлмәһендә үткәрелгән тирә-яҡта өйрәнеү, тормош һабаҡтары, туған тел дәрестәрендә күберәк уҡыусылар һөйләй. Әгәр Хәмиде Исмәғилнаға икенсе эш тәҡдим итһәгеҙ, ул бармаҫ ине. Ул ошо уның эше ни теге силәгенә күрә ҡапҡасы тейҙе. Ул ошоға элек-электән, бәләкәйҙән, наверное, тыумыштан уның эшенең шул булырға тейеш тип маңлайына яҙылғандыр. Бәләкәй сағында атаһының һиңә уҡытыусы булырға кәрәк тип әйтеүен Хәмиде Хөснөддинова тейеш тип ҡабул итә. Һәм тыуған ауылы Ағылайҙа 8 йыллыҡ мәктәпте тамамлағас, Белорет педагогия училищеһенә уҡырға инә. Яҙмыш һәйбәт уҡыусыларынан осраштырҙы инде. Улар нисектер һәр ваҡыт беҙҙе тырыштырҙы, алға ынтылдырҙы инде. Бер ваҡытта ла бирешеп ҡалмаҫҡа. Мына шуны мин үҙемә маяға тип алғанмын инде. Шунан Белорет педагогия училищеһенә барғайныҡ. Ундағы уқытушыларды мен әлі болғала шул теклім енді нема орына қояйым екен. Шул теклім тәжірибәлі, шул теклім іштеріне берілген, шул теклім көп білген. Хәм мына ысын уқытушы етіп, ысын кіші етіп тәрбиелеген педагогтар болды енді. Шулында оқып шыққан біздің мына шул вақытта курсташтар, достар, мына олар бүтәһеле өздерінің іштеріне шул теклім мына яуаплы қарайлар енді, һәйбәт эшләйләр. Һәм ул мин эшемдән зарланмайым. Эшемдән зарланмайым. Әйе, кайдалар мин үземдә тик утырмаган, мин карайм да үткән эш юлына инде шул тиклем кайбердә уйлап хәзер инде аттырып китәм инде. Нык тырыштым инде болай. Шул үземнең тамырларымдан туралар дим инде. Мин олатайла сәйләремдән иң беренсе шулардан килгәндер дим. Улар бит шулай кешеләр булганда, ата исеме шуларга гел рәхмәт укыйм. Башкортстанның мәгариф алдынгы исеменә Хәмиде Исмәғил кызы 1996 елдан лайык. Бул мактаулы исем уга бай традицияларга нигезләнгән гадел хезмәтенең һөҗүмтәһесен бирелгән. Уның нәен ярдәмен мин күп тойдым. Мага уга мин рәхмәт әйтәм. Ул менә пенсияга сыгам дип йөреп итендә канатланып, пенсияға сойып кетем, мен екінші үші мінәді несік үшілерімді мен құлалына келтір алмайым. Мені ғана ялам сұлты көлі бүтін ауылдың алып, үріп, әйліп, үріпсі үл башысы деп дейтірін мен аға. Аның қолындағы балылар бік мәй, бүтін яқтанда үш мінәнді, тіл мінәнді, рус сағала теген ұмақ, англис сағала, бүтін-бүтін яқтанда әйбет. Рәхмет оныға. Оға үміклі хаулық, озын ғұмыр, ғайлә бәхете эштәрендә уңыштар теләйем. Һәм иң нык әйткем килә инде, олы рәхмәтемде белдерәм. Һаулык, бәхет, атын ғүмер, авырымаһын. Бәхетле булһын. Бундай